Испанияда коронавирустың омикрон штаммы қайта күшейді. Бірақ жергілікті денсаулық сақтау министрлігі кей мақтардың жаппай бетперде режиміне көшуін мақұлдамай отыр. Ал елдегі эпидемиологиялық ахуал күрделі. Сарапшыларда бұл маусымда ауру көрсеткіші тағы артуы мүмкін деп отыр. Бұған дейін Испанияның 5 аймағында бетперде режимі енгізілген еді. Қоғамдық орындар, емдеу мекемелері мен дәріханаларда маска тағып жүру міндеттелген болатын.